Қазақстанда өңделген теңіз өнімдерінің сапасы жоғары, ал сапалы нәрсеге қашанда сұраныс бар. Сол себепті Қостанай облысының Рудный қаласындағы балық зауыты өндіріс көлемін арттырып келеді. Тұрақты тұтынушылар табиғи жолмен ұсталған балықтарды пышақ үстінен бөліп әкетеді. Кәсіпорынның ендігі межесі еліміздің нарығын толық қамту. Галина Карабыцина өз ісін шебер меңгерген маман. Балықтар бабына келіп ұсталу үшін 27 градустан аспайтын қалыпты температура сақталуы тиіс. Сондықтан отынды мөлшерлеп салып отыру қажет. Галина бұл міндетті мүлтіксіз атқарады. Ұстауға тек қана ағаш үгіндісі пайдаланылады. Балықтың түріне қарай ұсталу мерзімі де әр түрлі. Ұсақ балықтарға бір күн жеткілікті. Ірілері 2-3 күнде пеш ішінде тұрады. Әрине, ол маусымға да байланысты. Кәсіпорын өткен жылы 110 тонна өнім өңдеді. Балықтардың бір бөлігін асханалар сатып алады. Мұндағы аршу, тазалау сияқты негізгі жұмыстар қол күшімен атқарылады. Шығын да аз емес. Мұзға оранып келетін балықтар қақталып, сығылып, сөреге шыққанша 50% салмағын жоғалтады. Әйтсе де шығынның орнына сапасымен өтеледі. Ағаш үгіндісімен ұсталған балықтар исі мұрныңды жарып, қызыл күрең түске еніп тұрады. Кейбіреулер жасанды жолмен істейді. Оның денсаулыққа да зияны көп. Әрі не исі, не дәмі болмайды. Қайсыбір жылдары тоқырауға тап болған балық зауыты қазір өз күшімен біртіндеп көтеріліп келеді. Кәсіпорын 40-тан астам адамды тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Теңіз жануарлары берісі Ресей, әрісі Норвегиядан тасымалданады. Бүгінде 50-ге тарта балық түрі өңделеді. Сұраныс өте жақсы. Біздің осы заводтың товарын барлық тұтынушыларымыз өзі біледі. Сол білетін ылғи бізбен жұмыс істейтін тұтынушыларымыз бар. Теңіз балығын барлығын біз мына Ресейден алып отырмыз. Қазақстаннан осы Қазақстаннан шығатын барлық балық өзі өзіміздің Қазақстаннан сатылып алынып отыр. Кәсіпорынның жұмыс істеп келе жатқанына жарты ғасырдан асты. Ғимараттағы жабдықтар жаңғыртуды қажет етеді. Зауыт басшылығы мемлекет қолдауына иек артып, жеңілдетілген несие алуға ынталы. Тиісті орындарға құжаттарын да тапсырған. Қаражат берілсе, ол өндірісті өркендетіп, қосымша жұмыс орындарын ашуға жұмсалмақ. Дәуренбек Әбдібек, Қадыр Әлі Ахметбек, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.